Соқтан шапағат мәселесі өте үлкен мәселе, құрметті жамағат. Біз мысалы қазір бір-бірімізді менсінбей жүргендей күйде боламыз кейбір мұсылмандар. Қаматтың күшімен тұрамыз. Одан кейін бір-бірімізді көп керек қыла бермейтін адамдар да сияқтымыз біз. Бәріміз емес, бірақ сондай жағдай бар. Ал енді қараңыздаршы, қиямет күні жағдай қалай болады. Аллах тағала мүминдерді тозақтан құтқарған күні, сөйтіп олар аман қалған күні дейді. Қараңыздар. Сендер осы дүниеде дейді, біреуіңнің бауырыңның хақысы үшін кейде айтысып, соның хақысын алып бересің ғой дейді. Сондай жағдайлар бар дейді сендерде өмірде. Өзіңнің бауырыңның хақысы үшін осы дүниеде айтысып, хақын алып бересің. Бұл түкке татымайды дейді қияметтегі айтысқа қарағанда дейді. Қараңыздар қандай мәселе. Қияметте мүминдер дейді, Аллах тағала кеңшілік бергендіктен Раббысымен айтысады деген. Қараңыздар. Не үшін? Отқа кіріп кеткен бауырлары үшін дейді. Қараңыздар. Сонда айтады дейді, Раббымыз, бауырларымыз, олар бізбен бірге намаз оқитын. Вакану ясумуна маана, бізбен бірге ораза ұстайтын. Ва яхуджуна маана, бізбен бірге қажылық жасайтын. Фатхалтухумун нара, сен оларды отқа кіргіздің, Раббым. Осы сөзді қайталай береді дейді. Қайталай береді Аллах тағала айтқанша. Фаяқулуллаху азза ва жалла. Сол кезде Аллах тағала айтады дейді. Изхабу ва ахриджу ман арафтум минхум минан нар. Бара қойыңдар, таныған адамдарыңды бәрін шығарып алыңдар тозақтан деп. Біз ол күні бір-бірімізге керекпіз. Ол керектік бүгін басталу керек. Біз бір-бірімізге керекпіз. Содан барып шығарып алып келеді екен. Ваятуна нара, отқа қарай келеді. Фаярифуна ихванахум, бауырларын тани қояды дейді. Бисуарихим, бет пішіннен. Бауырым деп алып шығады. Ла тахкулу нару суарухум, от олардың жүзін жемейді дейді. Ва минхум ман ахазатин нару иля ансофи сақайхи, на сирағына дейін жеп қойғаны бар екен дейді ішінде біреуін тобығына дейін жеп қойған. Иля каабайхи фаюхриджунахум, жәннаттың алдындағы өзенге апарып тастап қайтадан өсіп шығып атады. Тозақ жеп қойған жерлер. Содан әлі келіп тұр дейді жаңағы мүминдер. Кетпей тұр дейді әлі. Раббымыз деп. Раббымыз. Аллах тағала біледі олардың жүректерін деген. Содан айтады екен, изхабу, бара қойыңдар. Фахриджу ман кана фи қалбихи. Қараңыздар. Кімнің жүрегінде уазну динар минал иман, бір динардың көлемінде иман болса, соларды да шығарып алыңдаршы дейді. Барып шығарып әкеледі. Соларды шығарып алғаннан кейін қайтадан тұрады. Аллах тағала айтады, изхабу ва ахриджу минан нари ман кана фи қалбихи нисфу динарин. Қараңыздар. Уазну нисфи динарин минал иман. Жарты динардай иманы болса алып шығыңдар дейді. Содан ана мүминдер, Алла үшін мұсылмандар бір-бірін жақсы көрген, әлі кетпей тұр дейді ана жерден. Тақуа болсаң, осындай дәрежедегі, осындай нәрсе үшін тақуалыққа ұмтылу керек та. Қараңыздар қандай мәселе. Содан Аллах тағала айтады екен, изхабу, бара қойыңдар. Ва ахриджу ман кана фи қалбихи мисқала хаббатин мин хардал. Бір бидайдың салмағындай иман көрсеңдер шығарбаңдар дейді. Соларды да барып шығарып әкеледі. Абу Саид аль-Худри риуаят етіп жатыр бұл хадисті. Сода Абу Саид аль-Худри осы нәрсені айтып отырып, қараңыздар. Егер де сенбесеңдер бұл сөзіме, онда Алла тағаланың Құрандағы мына аятын оқыңдар дейді. Инна Аллаха ла язлиму мисқала зарра. Ниса сүресінде Алла тағала айтады, Аллах тағала тозаң салмағындай да әділетсіздік жасамайды дейді сендерге. Егер де ла илаха иллаллах сау болса. Көрдіңіз бе қандай мәселе? Түбінде жаңағындай шығарып алады екен.